Ғаламтор бетінде түрлі құйтырқы қылмыстар жасап, оңай олжаға кенелуді көздейтін алаяқтардың тағы бір түрі пайда болды. Жақында азаматтарға арналған үкімет мекемесі қоғаммен байланыс департаментінің башысы Мұрат Жұманбай өзінің Facebook парақшасында осындай жағдайды баяндап жазды. Өзін Елордадағы Есіл ауданды халыққа қызмет көрсету орталығының қызметкерімін деп таныстырған бейтаныс біреу Қарағанды қаласының тұрғынына хабарласып, тұрғын үй кезегі келгенін айтады. Алайда пәтер кілтін алу үшін алдымен баж салығын төлеп, мойнындағы қарыздан құтылу керектігін ескерткен. Күмәнданған тұрғын ресми құжатты жіберуін талап еткенде алаяқтық әрекет әшкере болды. Халыққа қызмет көрсету орталығының атын жамылған әккі ұрылар айласын асырудың әртүрлі жолын меңгерген. Нысанасына іліккен құрбанның банк шоттары мен жеке ақпараттарына қол жеткізіп, сеніміне кіріп, бопсалауға тырысады. Елордалық Нұрсұлтанды да осындай алаяқтар өз дегеніне көндіре жаздаған. Мне в июле этого года, получается, позвонила девушка, представилась сотрудницей ЦОНа, сказала, что меня ищет некая жена Жолдыбаева, что она моя сестра, и предоставила мои все контактные данные, то есть и номер удостоверения, имя, фамилия, отчество. Когда начал я спрашивать, кто это такая, что у меня нет такой сестры, она бросила трубку, а потом, после того, как я ей начал перезванивать, телефон был уже недоступен. Я после этого позвонил на контактный номер 1414, в ЦОН, получается. Там сказали, что такими звонками никто не занимается. И после этого вот они приняли мой, как это сказать, запрос. Ел арасында мұндай жағдайлар жиілегенмен полицияға шағым түсіргендер болмапты. Алаяқпен айналысатын күдіктілердің абоненттік номерлердің өте жиі ауысуына байланысты бізге қылмысты ашу оңай соқпайды. Өйткені жаңа интернет алаяқтармен айналысатын күдіктілер ол бір немесе 50 номер абоненттік номерлермен қолдануы мүмкін. Мына интернет алаяқтармен айналысатын күдіктілер мысалы нақты мекенжайы жоқ тұлғаларға солардың атына банктік карточкаларды ашып, сол карточкаларға жаңа жәбірленушілерін алдап, ақшаларын лақтыртысады. Бұл бұны неге үйтіп істейді деп айта кетсек, жаңағы нақты мекенжайы жоқ тұлғаларды, мысалы полиция қызметкерлері оны адамдар таба алмауы мүмкін. Сол себептен бұл жаңағы интернет алаяқтармен айналысатын күдіктілер осындай жолмен қылмыс істейді. Және де екінші жол ол жаңағы киви кошелекке ақша лақтыртқызады. Тұрғындардың құқығын қорғайтын шенділердің айтар сөзі осы. Бұл мәселенің жай жапсарымен халыққа қызмет көрсету орталығының мамандары былай таныстырды. Мемлекеттік корпорация, яғни азаматтарға арналған үкімет, ешқашан қызмет алушыларға қоңырау шалмайды. Дайын құжаттар туралы ақпарат тек қана 1414 номер арқылы, SMS хабарлама арқылы келеді. Және де халыққа қызмет көрсету орталығының қызметкерлері ұялы телефон арқылы азаматтарымызға олардың белгілі бір қарыздарын бар туралы ешқандай ақпараттар айтпайды. Сақтансаң, сақтайды. Ғаламторда өзіңіз жайлы жеке ақпараттарды толтырған кезде банк шоттарымен жеке сәйкестендіру нөмірін тіркесеңіз, артынан өшіруді де ұмытпаңыз. Алаяқтардың айласына түсіп қалмаудың ең оңай жолы осы.